Ассалаумағалейкум. Балаларды сағынып мен келдім. Балаларыма подарка алып келдім мен. Қанеки, қай баладан бастап тақпақ айтамыз? Ал қызым, сен айтшы сезім. Ой, молодец. Ақшахан, бес подаркасын балалардың. Ал енді қай балам айтады? Білімді бол. Ал енді сен балам мынамен білімді бол. Сабағыңды мықты оқы. Қош жаным. Ал. Ой, молодец. Ал Ақшақарым, бері ғой. Ақшақар, сыйлығын бер. Подаркасын бер. Тоқта, тоқта, тоқтай тұр, асықпаңдар. Ал, мә, мә. Бере. Ой, жаным ашиым. Қанеки. Білімің осы. Ал, қызым, сен де білімді бол. Сабағыңды мықты оқы. Жарай ма? Рахмет айтпайсың ба? Ырсай. Аяз атаның ашқыны жетіспейді. Тоқты. Аяз ата келіп, жаным сәлем беріп тұр, бір қолында сағат, бір қолында мармелад. Ой, молодец. Бере ғой Ақшақарым. Ал, екінші тақпағыңды айтшы. Екінші тақ. Аяз ата қандайсың? 80. Сен сендегі саудайсың. Өтірік сақатаған қалаларды. Ой, аяз ата алдамайды, балаларды алдамайды. Ой, мынау өтірігім шығарып қойды ғой мына жиен қыз, а? Мінекей, қарашы әдем. Бере ғой Ақшақар подаркасын. Келесі. Келесі, Нұрислам. Нұрислам. Ал, Нұрис, келші. Кел. Айтшы. Тақпағыңды айт. Тақпақ айтшы. Қол тік ұста. Бір қолына шоколад, бір қолына мармелад. Ой, молодец. Бере ғой Ақшақар. Аяз атаның үлкен сыйлығы Ой, бар. Әкесі сияқты шофыр болып кетер ме екен мынау, а? Молодец. Енді. Нұрай, Нұрай, Нұрай. келші қызым. Кел, тақпақ айт. Келе қойшы жаным. Жаным, жаным. Ал, айтшы тақпақ. Тақпақ айт, тақпақ айта ғой. Айтпайды екенсіз. Бере ғой, бере ғой. Сыйлығын бере ғой. Ақшақан? Мә, бер. бер сыйлығын. Ей, бері қарай. Ата да, ата сыйлық береді. Мә, Нұрай. Нұрай, Міне, міне. ата сыйлық береді, ата. От жаным менің. Құдайым бересің. Енді Ақшақардың өзі. Ал, Ақшақар енді қызым, сен айтшы тақпағыңды. Сен бүлдірдің, бүлдірдің мені. Мә, Ақшақарым. Айтшы, Ал енді тақпағын айтады. Айтшы. Ал, айтады. Ай, мә, Ой, рахмет, балаларым, мырза болыңдар. Үйге барғанда Аяз ата өзі. Аяз ата енді қызыңмен келін сыйлығын бер. Ашқы жетіспейді Аяз атаға. Тақпақ айтқызыңыздар ал. Тақпақ айтқызыңыз билете ма? Ал, енді мына подаркын көндердік. Ал, Келінін билей ма? Бекзат келінім, ал, тақпақ айт. Онда подаркы жоқ. Не керек саған, а? Ба жаным, бақытты болыңдар. Аяз ата келсін. Ал, мынау менің қызыма. Өлең айтасың ба? Жақсылап бір өлең айтасың ба? Ал. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Опа. Жаңа бақыт, жаңа бақыт, Жаңа нұр. Қол шапалақтайын. Бас. Жаңа